Оқы дедім, оқымадың, енді жүрсің міне электрик болып дейді ғой. Ол бекер айтылған әңгіме, дәм болсын біреудің айтқан әңгімесі шығар. Ол деген сен оқымасаң, сен электрик бола алмайсың никогда. Ешқашан электрик бола алмайсың. Тоққа түсіп өлесің. Болмаса автоэлектрик болсаң, біреудің көлігін өртеп тынасың. Солай. Оның бәрі оқығанның, еңбектің арқасында келетін жұмыстар ол. Автоэлектрик болу үшін, электрик болу үшін басың дұрыс жұмыс жасау керек. Білім керек, міндетті түрде білім керек. Білімсіз сен ешқашан электрик, автоэлектрик бола алмайсың. Оның бәрі бекер айтылған әңгіме. Ана TikTok'та ашып қалсаң, сондай прикол болып кетті ғой. Оқы дедің, оқымадың, енді жүрсің электрик болып деп. Мен өзім электрикпін неше жылдан бері. Колледжінде оқыдық, институтында оқыдық. Бір емес екі дипломымыз бар, Аллаға шүкір. Соның арқасында қазір нанымыз тауып жеп отырмыз. Электрик, автоэлектрик болу үшін міндетті түрде оқу керек. Оқы, және оқы. Оқымасаң тоққа түсесің. Электрик екі кезек жаңылсады дейді. Біреу біріншісі мамандық таңдағанда, екіншісі тоққа түскенде дейді. Сол үшін мамандық таңдаған кезде мұқият болу керек, және осы саланы алып кету үшін міндетті түрде білім керек. Білімсіз ешқашан сен электрик, автоэлектрик бола алмайсың.